Биткоин 87, эфириум 2800 болып тұр. Ары қарай не күтпекшіміз? Тағы да төмен кетпекші ма? Рынок не болмақшы? Не үшін олай болып жатыр деген сұраққа сіздерге айтатыным. Ешқандай да жаңалық жоқ қазір. Рынокта ешқандай да жаңалық жоқ. Ол манипуляторлардың істеп жатқан нәрсесі. Яғни 120 мың кезінде биткоиннің 80 мың қайдың баруының өзінде ода ешқандай жаңалық жоқ. Сол сияқты ол манипуляторлардың әрекеті Трамп болса да, болмаса да ол солай түсіп жатыр және көтеріліп жатыр. Оған рынок болса манипуляторлар өздерінің қалаған бағасына жеткізеді. Ол керек емес адамдар по-любому шығарады. Үлкен киттер солай ойнайды. Сондықтан достар, мен қазіргі кезде 200 мың доллар күтіп отырмын ба, биткоинда мен әлі де күте беремін. Потому что мен оған жететінін білемін. Себебі кезінде 100 мыңға жетеді деген кезде де көбісі таң қалған болатын, бірақ 100 мыңға жеткен. Сол сияқты достар, сіздерге айтатыным. Енді сіздердің шешімдеріңіз қандай? Қандай әрекет істейсіздер қазіргі уақытта? Төменге жазып кетіңіздер, 8 деген цифрды және тіркеліп кетіңіздер достар.